Сыр өңірінде желкен спортынан республикалық турнирдің жалауы көтерілді. Аралдың қайта дамуы деп айдар таққан Аламандода Қамыстыбас көлінде өтуде. Жарысқа еліміздің 4 өңірінен 50-ден астам спортшы қатысып жатыр. Қамыстыбасқа қайық қамдап жеткендер таңала кеуімнен дайындықты бастады. Бәйгеден бәс алуға алматылық 11 жасар Снежана да таласып көрмек. 2 жылдан бері желкен тартудың сырына қанығып үлгерген қаршадай қыздың қарымы жаман емес. У меня сначала здесь был двоюродный брат. Бұл спорт түрімен менің ағаларым айналысты. Қазір солардың ізін жалғап келемін. Желкен спортында сайыскерлердің жас ерекшеліктеріне қарамайды. Мен ең кішісі болсам да, сәтті қолданған әдістерім арқылы қыздар арасында Қазақстан кубогын жеңіп алдым. Жарыс қатысушыларының ең егдесі Руслан Жанғазып 40-ты алқымдап қалды қазір. Ол халықаралық дәрежедегі спорт шебері, бірнеше дүркін ел чемпионы. Халықаралық жарыстарда олжа салған оғлан Қамыстыбас көліне де су көлігін сайлап келді. Принимает участие где-то 50 участников. Жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр. Әсіресе Қамыстыбастың табиғаты көңілден шықты. Бұл аумақта желкен спортын дамытуға қолайлы жағдай бар. Енді бірер жылда сыр жастары да көк айдында желкен кере бастайды. Осы спорт түрін Қызылордада дамытуды мамандар қолға алған. Бұл өте нәзік әрі қымбат спорт түрі. Мынадай қайықтар біздің елде жасалмайды. Еуропадан қомақты қаржыға алынған дүниелердің қадірін желкеншілер жақсы біледі. Олардың жарыс құралдарына ерекше баппен қарауының сыры осында жатса керек. Желкен спортынан республикалық турнир Арал маңында осымен екінші рет өтуде. Сайыскерлер луч, шағын луч және оптимист бағдарламасы бойынша 5 күн бәстеседі. Нұрлан Жақпек, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы.